Елімізде өңдеу өнеркәсібін өркендету үшін негізгі ірі жобалар айқындалды. Үкімет басшысы Олжас Бектеновтің айтуынша, олар металлургия, химия, мұнай-газ химиясы, автомобиль жасау және өзге де салаларға қатысты. Барлығы 17 жоба. Әрбірі бойынша іске асыру жоспары мерзімі бекітілген, оның қатаң сақталып жүзеге асуын премьер-министр жеке бақылайтынын ескертті. Аталған жобалар шикізатты терең өңдеуге бағытталған. Біз шикізатты емес, жоғары өңделген тауарларды өндіруіміз қажет. Сонда ғана табыстың көбісі елімізде қалады, экономиканың күрделілігі өседі.